Америка президенті Дональд Трамп өзінің сайлауалды жоспарларын қарсылыққа қарамастан жүзеге асыра бастады. Оның алғашқы жарлықтары ақш түгіл одан тысқары елдерде де елеулі наразылық туғызды. Бірақ Ақ үйдің жаңа қожайыны мұндай шараларға шамданбай, Американың бұрынғыдан да күшті мемлекетке айналдырмақ ниетте. Арнамыздың ақштағы меншікті тілшісі Трамптың билік басына келген 100 күндегі еңбегін елеп екшеп көрді. Американың болашағын бұлыңғыр еткен дүдәмалдау жаңа дәуір басталды деп әлемнің ақпарат құралдары жарыса жазып жатыр. Қоғамдық орындарда да бұл тақырып жұрт аузынан түспей тұр. Дональд Трамптың өзі әлемді таң қалдырмаққа уәде еткен еді. Ол ойы да іске асқандай. Оның алғашқы жарлықтары Құрама Штаттардан тыс жерлерде де тауға айналды. Өйткені оның бұл жоспары ел экономикасы мен саясатына одан қалды, халықаралық қатынастарына да әсерін тигізбей қоймады. Сондықтан саясаткерлер Нобель сыйлығының лауреаттарымен қатар Голливуд жұлдыздары да жаңа басшыға қарсы жаппай наразылық танытуда. Ал Дональд Трамп болса, кезекті жарлықтарына сенімді түрде қол қойып жатыр. Қатты қапалымыз, жүрегіміз қарсы айырылғандай болды. Елімізде болмау керек сұмдықтар болып жатыр. Еліміздің қайтадан бұрынғы қалпына келгенін қалаймыз. Мен Трампты жақтаймын. Ол еліміз бен халқымызға жаңа леп әкелді. Ақшқа бизнесті қайтарды. Трампты қолдамаймын, оның жоспарларына қарсымын. Маған оның жұмысы ұнайды. Оның кей шешімдеріне көңілім толады. Әсіресе салық саясатына қатысты жоспарлары жақсы. Трамптан кейін Америка қайта гүлдей ме деген сауал қазір көптің көкейінде жүр. Ал Нью-Йорктағы демократия және ынтымақтастық институты өкілдігінің жетекшісі саясаттанушы Андраник Мигранян Трамп ереулі кедергілерге тосылмай өте дәйекті түрде жұмыс істеп жатыр дейді. Бұл ел қайта құру кезеңімен революцияға жол салып алды. Мен жақында Вашингтонда айтқан сөзімді тағы қайталаймын. Ақшта түрлі түсті революция болып жатыр. Трамп барлық кедергілерге қарамастан алға қарай ұмтылғысы келеді. Ақш президенті Дональд Трамп алғашқы күннен баста Барак Обама қол қойып кеткен бірқатар жарлықтардың күшін жойды. Мысалы, Ақштың транс-тынық мұхит әріптестігінен шығу туралы шешімін айтуға болады. Ол НАТО және Еуропа елдерімен қарым қатынасын қайта қарайтынын айтқан болатыны. Сондай-ақ Америкада жұмыс орындары көп болу керек деп жергілікті көлік компанияларына ескерту жасады. Егер Бостон, Нью-Йорк, Сан-Франциско, Лос-Анджелес заңсыз көшіп-қонушылардың мекеніне айналатын болса, бұл қалалар федералдық көмек пен қаржыландырудан қағылады деп сес көрсетті. Мұндай мәлімдеме бұрын-соңды болмаған. Трамп бұрынғы басшылардың 8 жылда жасай алмағанын 8 күн ішінде жүзеге асырды. Жаңа президент сайлаудағы жеңісінен кейін маңызды тағайындауларды да кейінге қалдырды. Саясаттанушылар болса, ендігі жерде Трамп өз жоспарларын қалай жүзеге асырады деп қапалана бастады. Олардың айтуынша, бұл ережесіз күрес. Сондықтан Ақ үй басшысының алға қойған жоспарлары мен мақсат-мұраты қалай аяқталатыны белгісіз. Айнұр Қуатқызы, Ренат Садыров, Хабар 24, ақш.